Құрметті аналар, аяулы ұстаздар және сыныптастар, сіздерді бүгінгі ерекше мейрамдарыңызбен құттықтаймыз. Ана, ана өмір нұры, жүректің жылуы. Ана, бұл өмірдің мәні, тірегі, шуағы. Біз сіздердің қамқорлықтарыңыз бен мейірімділіктеріңізге алғыс айтамыз. Әр күндеріңіз қуаныш пен шаттыққа толы болсын. Құрметті сыныптастар, бүгін бізде ерекше құттықтағымыз келетін күн. Бір-бірімізге қолдау көрсетіп, достығымызды нығайтып, тек биіктіктерде көрінейік. Құрметті аналар, сыныптастар және ұстаздар, сіздерді келіп жеткен көктемнің алғашқы шуақты мерекесі, 8 наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, ашық аспан және отбасыңызда бақыт береке тілеймін. Жұмыстарыңызда табыс көбейіп, өмірлеріңіз тірегі сіздің балаларыңыз өсейіп көбейе берсін. Шын жүректен 11 А сыныбы.